Тәуелсіздік күніне орай Көкшетауда ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілердің азық-түлік жәрмеңкесі өтті. Оған Бұланды, Бурабай, Еңбекшілер және Сандықтау аудандарымен қоса облыс орталығындағы ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеуші кәсіпорындар қатысты. Жәрмеңкеде жалпы құны 44 миллион теңгенің өнімдері саудаға түсті. Оның ішінде 32 тоннаға жуық ет пен шұжық, 80 мың тон данадан астам жұмыртқа, 13 тонна ұн және ұн өнімдері, 8 тоннаға тарта көкөніс пен 8 тоннадан астам сүт өнімдері нарықтағы бағадан 15-20% арзанға сатылды. Жәрмеңке жабық орында өткен соң оған келушілердің де қарасы көп болды. Мұнда қой еттері 850-ден, 900-ден, жылқы еттері 1000-ден айында 950-ден де бар. Бұл халыққа өте жақсы. Бір жағынан жеңілдік. Кейбіреуіне 90 айында көп мерекелер болады. Кейбіреулер қымбаттап кетеді деп ойлайды. Бірақ қымбаттап атқан жоқ бұл. Мынау жәрмеңке онды болды. Барлығы арзан. Өзімізге барлығыне жаңа жылға қарсы арзан болады деп ойлаймыз.